тәуелсіздік алғаннан кейін еліміздің әр саласын оқу орындарын тіпті қала атауларына дейін қазақшаландыру реформалары жүзеге асып жатты ендеше тәуелсіздік алғаннан кейін өздерінің атауларын өзгерткен үш қала туралы сіздерге бүгін айтып беретін боламын иә иә каспийдің жағасында орналасқан ақтау туралы қала бірінші ақтау қаланың аты өзі орналасқан теңіз мүйісінің ақ бордан тұрып теңіз жақтан қарағанда биік Ақтау сияқты болып көрінуіне байланысты делінеді 1959 жылы осы жерде ескі балықшылар жұртының орнында елді мекен салынып кейін ақтау деген қалаға айналды 19-шы ғасырдың ортасында қазақстанға жер аударылған украина ақыны Тара шевченконың құрметіне 1964-1991 жылдары шевченко қаласы деп аталды ал 1991 жылдан бастап қала қайтадан ақтау деп атала бастады екінші қала ақтөбе ақтөбе ой екінші қала ақтөбе туралы болады қала атауының қазіргі жазылуы 1940 жылы кирилль Қарпының негізінде жасалған әліпби ә, қабылданған кезден бастап қолданыста 1891 жылы ақтөбе бекінісі ресей империясының өзді қалаларының біріне айналғаннан баста 1999 жылға дейін қаланың орыс тіліндегі атауы Ақтөбенск болып жазылып келді қазақстан республикасының тұңғыш президенті нұрсұлтан назарбаевтың қаулысына сәйкес 1999 жылдың 11-ші наурызында жарияланған қала атауының орысша транскрипциясына яғни ақтөбе деп өзгерді бұл қаулы тіл туралы заңның елді мекендердің дәстүрлі тарихи қалыптасқан қазақша таулары басқа тілдерде транслитерация ережелеріне сәйкес берілуі тиіс деген тұсына сәйкес келетіні айтылады ақтөбе және осыған ұқсас елді мекен атаулары қазақстаннан басқа елдерде де кең таралған екен мысалы ақтуба ақтуба ақтепе ақтапе Ақдеппе, қызық үшінші қаламыз жастардың қаласы талдықорған туралы айтатын боламыз талдықорған қала мәртебесін 1944 жылған ғана алған екен кеңес үкіметі кезінде қалаға ресей мен украинадан жер аударылған адамдарды қоныстандырған қала алғашында қаратал өзенінің бойына жағалай орналасқан кейін жетісу облисполкомның ұйғаруымен 1920 жылы гавриловка селосының атауы ресми түрде талды қорған селосы деп өзгертілді қапал өзінің орталығы дәрежесіне алды ал 1993 жылы қала атауы ресми түрде талдықорған болып өзгертілді қазіргі кезде талдықорған қаласы 2001 жылдың 22 екінші қыркүйегінен бастап қазақстан республикасының алматы облысының орталығы болып саналады құрметті біздің оқырмандарымыз дейміз ба бізді көріп отқан адамдар сіздер қай қаладан боласыздар атын жазып кетіңіздер